кеш жарық құрметті көрермендер хабар арнасының эфирінде бетпе бет бағдарламасы бағдарлама жүргізушісі мен бақтияр мәкенұлы бетпе беттің бүгінгі қонағы қазақстан республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасының директоры саясаттану ғылымдарының докторы профессор әмірхан рахымжанов әмірхан мұратбекұлы студиямызға қош келдіңіз біріншіден ә, сізді елорда күнімен құттықтаймыз жалпы осында өзіңіз білім саласынан бастап кейін үлкен лауазымды қызметтерде қызмет атқардыңыз білім саласында да біраз нәтижелі жұмыстар жасалып келе жатыр жалпы елорданың сіздің өміріңізге алатын орны қандай өзіңіз үшін ең біріншіден жаңа өзіңіз айтқандай ә, білім және ғылым министрлігінде алматыда жұмыс жасаған кезде ә, елордаға көшіп сол ішінде ә, көшуіне араласып сол кезде астана қаласына келген болатынбыз ә, білім министрлігінде екі жылдай жұмыс істегеннен кейін екі жылы осы астана қаласының Ө, білім саласын басқаруға тағайындалдым ол кездегі әрине ә, астана мен бүгінгі нұрсұлтан қаласымен салыстыруға болмайды қиын ә, қыстау заман дейсіз ғой әрине өйткені ә, астана қаласы сол кездегі бүгінгі нұр қаласы тек қана жаңа ғимараттарымен үлкен кең көшелерімен жаңағы ә, жаңадан ә, салынып содан кейін кейін қазір үлкен теректермен жақсы өсімдіктермен гүлдермен ә, ғана ә, сәнді сонымен қатар ә, ішкі жаңағы құрылым оның ішіндегі білім саласымен де ә, көтерілді басқа салаларда жақсы дамып келе жатыр бүгінгі күні барлық облыс орталықтары да ә, сұлтан қаласына қарап бой түзеп келе жатыр алғашқы әрине жылдарда өздеріңіз білесіздер астана қаласы ә, бүгінгі сұлтан қаламыз сол миллионға жақындамайтын бір 500-600 бір администрациялық сондай бір орталық болады деген болжам болатын бірақ ә, жылдан жылға ә, астанамыз еліміздің жақсарып ә, көркейіп келгеннен кейін ә, әрине барлық елді мекендерден барлық облыстардан жастар астанаға қарай тартылды әрине өйткені білімс... Яғни жастар қаласы дейсіз ғой иә yeah, жастар қаласы болып өйткені қаланың білім саласы да ә, жылдан жылда жақсара бастады оның ішіндегі сонау балабақшадан бастап одан кейін орта білім жоғарғы білімдерді жаңадан университеттер ашыла басталды бүгінгі күні мына назарбаев университеті қазір дүниежүзіге белгілі университеттердің бірі болып келе жатқан еуразия ұлттық университеті сонымен қазір медициналық университеттер барлығы қазір үлкен деңгейдегі университеттер болғандықтан да қазір жастар қалаға тартылып сонымен қатар қаладағы болып жатқан көп шаралар да жастарға және жалпы халыққа арналған шаралардың барлығы барлық облыстардан халықты тарта бастады осы орада бір тағы да бір сауал өзіңізге жалпы мына қоғамдық саяси мәдени рухани орны қандай осы жалпы біздің елордамыздың сіздің өзіңіздің ойыңызша елордамыз жаңағы жастарды айтатын болсақ мынау жас қанаты деген кезінде осы қаланың әкімінің орынбасары болған белгілі әйгілі композитор төлеген мұхамеджановтың бастауымен ә, бірнеше үлкен конкурстардың ішіндегі жас қанат конкурстар басталған кездегі сол ә, ә, жазғы кездегі ә, әсіресе астана күніге арлаған үлкен мерекелік шаралар ә, барлығын ә, жинаған кезде бір ерекше әсер алып жастар ә, әсіресе ә, басқа облыстардан келген жастар осы астанада тұрсақ осы астанада қалсақ осы жерде білім алсақ деп Үгі. мысалы ә, академияларда ашылып жатыр өзі ә, шабытты білесіздер мысалы үлкен республика бойынша үм, біздің айман мұсахаымжаев басқарып отырған жоғарғы білім ордасы ә, дүние жүзінде өзінің орны бар білім ордасы сондықтан әрине осының барлығы жастарды тарта бастады Үгі. бүгінгі күні Ө, астана қаласының ә, администрациялық орында бір бөлік, сонымен қатар білімнің жаңағы орталығы жаңа мәдени шаралардың орталығы ошақтар, ошақтар көбейіп оның ішінде театрлар ашылып ә, бүгінгі күні мысалы ә, театр ә, Нұрсултан қаласындағы оған келіп жатқан жан жақтағы ә, дүниежүзіне белгілі ұжымдардың өзі әрине осы үлкен ә, бір орталыққа айландырды қаланы жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз енді білім саласында да көптеген еңбек атқарып келе жатсыз әлі де осы елбасының кітапханасыда енді білім саласында үлкен жұмыстар нәтиже жасалып жатыр бүгінгі таңда міне өзіңіз білесіз ә, білім және ғылым министрлігі тарапынан үлкен заң келе жатыр парламентке мына педагог мәртебесі атты бірақ бұл заң қайтадан қайтарылды үкіметке себебі көптеген өзгерістерді қайтадан өзгерту деп жалпы осы заң мұғалімдердің статусын қаншалықты көтереді сіз енді ұстаздардың арасында көптен бері қызмет атқардыңыз білесіз жаңағы ішкі дүниесін дегендей сол жаңағы ұстаздардың мәртебесін деңгейін көтеру үшін не істеу керек бахтияр әрине сұрақ өте ұм, ерекше өте бір орны бар мықты сұрақ сол сұраққа жауап берер алдында бір кішкене экскурсқа айтайын деп едім жаңағы өзіңіздің бірінші сұрағыңызға байланысты астанаға осы алматыдан білім министрлігі көшіп келген кезінде екі ақ қана мектеп болатын қазақ тілді ол жаңағы нөмір төртінші жүз жылдық өзін жаңағы тарихы бар мектеп сонымен қатар екінші мектеп сол 38 сегізінші ғана мектеп қана болатын елбасы өз ашқан сол кезде одан yeah. кейінгі ашылған мектептердің санын қазір ә, санайтын болсақ ә, тең жартысына жақындап қалды mm -hmm. әрине сол кездегі білім сапасы қазіргі ә, күннің білім сапасымен салыстырға болмайды ә, сол жылдар келген ә, астанамызға мұғалімдер барлық облыстардан елді мекендерден келген мұғалімдер бүгінгі күні көбі сол астанада пәтер алып қазір көбі үйленіп тұрмыс құрып қазір астаналық тұрғындар болып есептеліп жұмыс жасауда осы тұрғыда жаңағы сіздің сұрағыңызға келетін болсақ әрине бүгінгі күні осы мұғалімдерге арналған жалпы білімге арналған жеке заң өте қажет оны әлде де сіздер қайтарған түсініп отырым, жергілікті жерде көп талқылау керек ә, әсіресе мынау кейбір облыстарда ә, 8 мыңнан астам сауалдар түсті сау, бар иә кейбір облыстарда мысалы мектептердің өзі толық емес бүгінгіне. Ә, мұғалімдер жетіспейді ә, көбі ә, мұғалімдік білім алғанымен басқа салада жұмыс жасап отыр сондықтан қалай оны терең жұмыс жасауымыз керек үлкен группаларға бөлініп қазір әрбір ауылдарға барып мұғалімдермен кездесіп ә, жай ғана әлгі компанешина ретінде емес тікелей жұмыс жасау керек жергілікті мұғалімдермен жеке жеке дейсіз ғой жеке жеке келісіп олардың тұрған тұрмыс жағдайына шейін қарап бүгінгі күні қандай мамандар жетіспейді мысалы мына солтүстік қазақстанда алатын болсақ ылғи ал� жаңағы кіші комплекттік мектептер оның пайызы жетпістен астам жетпістен астам кіші комплектті мектепте yeah. кейбір мектептерде бір класста бірінші класстың оқушысы екінші және төртінші класстың оқушысы оған сабақ беретін бір ақ мұғалім yeah. ол жаңағы бірнеше пәнді өзі жалғыз аз қамтылған yeah, мектептер иә yeah, yeah, иә аз қамтылған мектептер сондықтан ә, оларға мұғалімдерді де мысалы ә, көбейтіп оларды қызықтандыру үшін қандай шаралар мысалы мемлекет тұрғыдан немесе жергілікті жаңағы әкімшілік ә, жағынан қандай жақсылық ә, шаралар қолдану керек осы мәселелерді шешу керек одан кейін әрине заң жөнінде оның ішінде ақылары бар басқа да, ә, шараларды көтеруге болады ғы. бірақ негізі мына жергілікті жердегі мұғалімдердің жағдайын көріп соны жергілікті әкімшілік арқылы қандай көмек жасауға болады бүгінгі күні жалпы қазақстан бойынша мемлекет бойынша не жасауға болады осы мәселелерді терең тексеріп үлкен зерттеу жұмысы өткізу керек иә өзіңіз енді білесіз бізде осы көптен бері осы он жылдың ішінде бір шешілмейтін екі мәселе бар uh -huh. білім саласында өзіңіз білесіз осы апатты мектептер көп аз қамтылған мектептерді де жойып жатыр мысалы uh -huh. әсіресе мына оңтүстік өңірлерде осы апатты мектептер әлі күнге дейін көп бұны шешу үшін қандай шаралар қабылдау керек әрине ең бірінші оған қаражат керек мемлекет тұрғыдан қаражат керек енді мен кезінде өзіңіз бағана сұрағыңызды қойған кезде ақтөбе болысын әкімінің орынбасары жұмыс істеп жүрген кезінде ә, көптеген бұрынғы балабақшаларды ә, жергілікті кәсіпкерлермен келісіп қайтардық Ө, ә. бүгінгі балабақшалар мәселесі біраз шешілді деп айтуға болады yeah. бірақ мемлекетіміздің экономикасын дамуына байланысты халықты қазір жағдай жақсарып әрине ә, жастар үйленіп қазір ә, жастардың да жас ә, жаңағы нәрестелердің жас де жасы көбейіп әрине олар дүниеге келгеннен кейін бір екі жылдан кейін балабақшаға бару керек ал бес алты жылдан кейін мектепке бару керек сондықтан осы орайда ә, біз қысқа ә, санды мектептерді салып міне біз сонымен мәселені шештік ә. немесе иә жиырма шақты балабақшаны салып осымен бітті дегенге тоқтауға болмайды бұны күнделікті жұмыс жасау керек алдын ала мысалы дамыған мемлекеттердің бірі жапония мемлекетінде оқыған кезінде оларды жүз жыл бұрын алдыға қарайды иә жүз жылдан кейін қалай болатынымыз болжау дейсіз ғой оны иә ол болжауды бүгін шешу керек сондықтан сол сияқты жаңағы балабақша мәселесін мектеп мәселелерін оның ішінде қазақ тілін мемлекеттік тілді дамыту мәселесін болашақта болжауды қазір жасауымыз керек сондықтан да жаңағы Ө, мәселедерді шешу әрине ол жергілікті бюджет оның ішіндегі республикалық бюджетте ә, көмектеспесе оларға ә, тез арада шешілмейді дейсіз ғой тез арада шешілмейтін ә. енді сіз өзіңіз 2017 жылдың бастап мамыр айынан бастап елбасы кітапханасын басқарып келесіз біраз нәтижелі жұмыстар жасалып жатыр халықаралық деңгейде де үлкен көптеген шаралар өткізіліп жатыр жалпы бұл кітапхананың негізгі атқаратын қызметі қандай әрине осыдан жиырма жыл бұрын алматы қаласында ең алғашқы жұмысты бастаған белгілі елімізге ә, белгілі қоғам қайраткері және ә, саясаткер үлкен ғалым жүзден ә, астам кітаптардың авторы елбасы туралы ә, махмұт базарқұлы қасымбек бастап еді сол ә, алғашқы музей жұмысын ары қарай ә, жалғастыра отырып ә, өзіңіз білесіз ә, 1997 жылдан бастап 2004 мың төртінші жылғы мына қаланың оң жағалауындағы болған қазіргі ғимарат қазіргі ә, елбасы ә, мұражайы ә, сол жердегі жұмысты махмұт базарқұлы ары қарай жалғастырып ә, кейінгі осы 5 жыл бұрын ә, жаңа ғимарат салынып мына назарбаев орталығына ә, бірігіп үлкен бір ұжым болды осы жиырма жылдың ішінде әрине ә, елбасы кітапханасының жұмысы бүгінгі күні мүлдем өзгеріп Өзің қанатын тек қана қазақстанға ғана емес бүкіл басқа мемлекеттерге де жайып келе жатыр негізгі елбасының кітапханасының жұмысы қазақстан, қазақстан республикасының тұңғыш президенті елбасы нұрсұлтан назарбаевтың идеяларымен жалпы оғысын отырып, жұмысын бүкіл қазақстанға пашатып, және дүние жүзіне паш жұмысын біздің негізгі жұмысымыз оның ішіндегі әрине елбасының Жұмыс арқылы ол кісінің ә, жасаған істер арқылы бүкіл қазақстанның жолы қазақстанның жолын көрсетуіміз қажет сондықтан осы осыдан екі жыл бұрын тағы да махмұд базарқұлының идеясы арқылы 2017 мың он жылы ноябрь айында осы астанаға көшкелі жиырма жыл болып қалды осы жиырма жылдың ішінде жалпы не өзгерді астана қаласы қандай болды мемлекетімізде қандай өзгерістер өтті деген сұраққа жауап беру үшін махұт базарқұлы бізге тапсырма берді сендер осы мыңдаған бір жақсы экспонаттарды жинап алматы қаласына барып көшіп түссек ол жерге ол жерде сонау республикалық үлкен ұлттық музейінмен хабарласып ә, ә, жаңағы экспонаттарды ә, сол жерде орналастырып сол экспонаттар арқылы ә, елбасының өмірбаян сонау Ә, алматы өңірінен одан кейін сону қарағанды жеріндегі ә, совет Just партия жағынан бастап жағынан бастап барлығы жұмысын көрсетіп оғысын. Mm -hmm. ал оғысын өмір өмірбаяны арқылы бүкіл қазақстандық жолды көрсетуіміз керек деген mm -hmm. сондай тапсырма алғандықтан біз өзіміздің да, жаңағы ғылыми және әдістемелі топ ә, құрып біраз үлкен жұмыстарды жасап алматы қаласындағы үлкен бір салтанатты түрде ашылуы өткізген болатынбыз сол кезде ашылуында Мақын қолының өзі және министрліктің басшылары қала басшылары бірге қатысып сонымен қатар 150-ден астам президенттік оркестрдің мүшелері оның ішінде ұлттық оркестр <ган> сонымен қатар жаңағы ә, духовой оркестр ә, симфониялық оркестрлардың барлығының күшімен және әскери азаматтардың күшімен дефилесін көрсетіп салтанатты ашылуды өткіздік әрине ә, тек қана салтанатты ашылумен ә, шектелмей ары қарай үлкендеу жұмыстарды өткіздік үлкен үш әрбір университетте ұлттық университетте ол жаңағы аграрлық университетінде содан кейін казгуда сонымен қатар жаңағы Ә, басқа да университеттерде семинар тренингтерді өткізіп бірнеше халықаралық конференцияларды өткіздік әрине ол конференцияға дайындалған кезде ә, тақырыпты алған кезде елбасы феномені Үгі. мысалы елбасы ә, ә, назарбаев моделі немесе қазақстандық жол өйткені yeah. дүниежүзілік эксперттер барлығы ұм, қайран қалып сұрақ қояды бізге yeah. қалай солай қазақстан қысқа мерзім ішінде басқа мемлекеттерге қарағанда ә, экономикасы түзеліп ә, жақсы ә, желіспен келе жатыр бұл мемлекет тәжірибелік қалай маңызды иә қалай неден деген сол тұрақтарға қарағанда ғалымдар бізге осы конференцияларға қатысып біздің жаңағы материалдарды алып үлкен ізденіс жұмысының арқасында ғылыми жағынан жұмыстарын көрсетіп біздің конференцияларда қатысып өздері сөз сөйледі сөз сөйлегеннен кейін әрине конференцияның жұмысы біткеннен кейін үлкен сборниктерді шығарып ғылыми практикалық оны бүгінгі күні университеттерде студенттер мұғалімдер пайдаланып отыр әрине біз алматымен ғана шектелген жоқпыз yeah. одан кейін ол жобаны жылжымалы жобаны а, басқа қалаларға да бардық и жалпы мынау білуімізше кітапхана өзінің көшпелі көрмелерін ұйымдастырып отыр иә жуырда бакуда кореяда боласыздар жалпы халықаралық деңгейде қалай жалпы көрініс қалай болады осы осындай көшпелі енді жаңа айтып кеткендей алматыдан кейін әрине келесі жылы біз шымкент қаласында болдық ол кезде оңтүстік облысында мен сол кезде айтайын деген ерекшелігі барлығына бір есте қалған үлкен конференцияның қорытындысы бойынша үш томдық сборник шығардық үш жүз алпыс дүние ғылыми жаңағы жұмыстар берілді осы конференцияға соның 26 жиырма мемлекеттен келіп қатысты тоғыз мемлекеттен жаңағы қатысқан әсіресе жастар америкадан германиядан кореядан индиядан Афганистаннан басқа да мемлекеттерден келіп олар сөз сөйледі сонда есімде қалған Ауганистаннан келген бір жас жігіт бізді оқып жатқан аграрлық университетімізде алматыдағы сендер бақытсыңдар деп жастарға бір үндеу айтты өйткені мен елімде күні бүгінге шейін соғыс болып жатыр әлі күнге шейін біраз айырылдым ал сендерге келетін болсақ барлық университеттер салынып жатыр ә, мектептер салынып жатыр ә, қалалар жақсарып келе жатыр мемлекеттерінің экономикалары түзеліп келе жатыр ә, үш тілдік жағы оқытын жағдайларың бар және дүние жүзінде жоқ болашақ бағдарламаларың бар сол бағдарлама арқылы сендер ә, дүние жүзінің жүздеген мықты университеттерінде білім алуға сендердің ә, сондай мүмкіндіктерің бар осы мүмкіндіктерді пайдаланып отырып сендер болашақты қазақстанды одан дамытуға сендердің қолдарыңда сондықтан мен сендерге бір жағынан қуанамын екінші жағынан қайран қаламын біздің мемлекетте де осындай болса екен болашақта деген бір оймен осындай бір жаңағы студенттің сөйлеген, сөйлеген сөзі есінде қалды ал жаңағы сұрағыңызға келетін болсақ ол жобан әрине біз ақтөбе облысында сонан кейін атырау қаласында биылғы жылы таразға барамыз деп отырмыз жаңағы өзіңіз айтқандай ә, сентябрь айында қыркүйекте ә, ә, қазір жапонияға баруға осындай ә, үлкен жобамен айналысып жатырмыз жалпы бұл көрменің ұйымдастырылудағы мақсаты неде негізі осы ә, елбасының идеяларын көрсету Үм. мысалы ә, ә, жапонияға баратын ойымыз ә, елбасы ә, дүниежүзілік жаңағы антиядролық ол істеп жатқан жұмысын және ә, көшбасшысы ретінде көрсетейік деп отырмыз өйткені өздеріңіз білесіздер біздегі семей полигонын 1991 жылы ә, елбасы өзінің жаңағы ерекше мінезімен батырлығымен осы полигонды жапты поонды иә иә сонымен қатар осы қозғалыс содан бері өте жақсы екпінді қозғалып келе жатыр Ө... бізге сол жақын жапония елінде хиросома нагасакиде болған жарылыстарды өздеріңіз білесіздер сондықтан біз олармен қазір қарым қатынас жұмыс отырмыз осы қазақстандағы тәжірибені осы антиядролық тәжірибені елбасы басқарғанда сол өтетін жапониядағы ә, токиода өтетін өз халықаралық конференцияда көрсетейік деп отырмыз әрине өзімізбен қоса біраз экспонаттарды алып барып көрме жасайық деп отырмыз ашып жаңағы сіздің сұрағыңыз баку жөнінде айта кетейін біз енді бізден басқа өзіңіз білесіз мысалы америка құрама штатында 14 төрттен астам үлкен осындай бұрынғы американ президенттерінің орталықтары бар кейбіреуі кітапхана деп аталады кейбіреуі орталық деп аталады олармен де жұмыс жасаймыз деп отырмыз болашақта сонымен қатар ресейде ельцин орталығы бар және баку қаласында гидаралиев орталығы бар олармен қарым қатынас жасап жақын арада олармен кездесіп бірнеше дөңгелек столдар өткізіп сонымен қатар үлкен меморандумға қол қойдық сол меморандум аясында қазіргі жоспарда келесі жылы үлкен көрмемен баку қаласына барайық деп отырмыз елбасының өмірі баяны арқылы экспонаттар арқылы бүкіл қазақстанның жолын көрсетіп сонымен олармен ғы. халықаралық бастамаларды көрсетіп бастамаларды көрсетіп соның ішінде осындай жобаны атқарайық деп отырмыз қазір жұмыс барысында ғы. сонымен қатар олармен меморандумға қол қойдық иә әмірхан мұратбекұлы енді биыл тұңғыш президент Нұрсултан назарбаевтың ел басқарғана 30 жыл толды осы уақыттағы елбасының рөлі туралы не айтасыз расында да сиясы кеппеген кеше ғана өткен алматы қаласындағы кемеңгерліктің 30 жылы деген елбасын өзіңіз білесіз бір мың жылы сол алматы қаласында дәл сол ғимаратында қазіргі алматы әкімшілігінде үлкен залында сол кездегі коммунистік партияның қазақстан мемлекетіміздің сол кездегі республикасының пленум өткен сол пленуумда елбасы үлкен баяндама жасап сонымен қатар ә, үлкен сайлау өткен кезде жабық сайлауда ә, барлығы бірден дауыс беріп ә, сол кезде ә, бірінші хатшылыққа тағайындалған содан сол кезден бастап жалпы ә, қазақстан мемлекетімізді елбасы басқарып келе жатыр иә одан кейін өздеріңіз білесіздер 1991 мың жылы ә, ұлттық референдумда ұлттық сайлау сайлауда барлығы бүкіл қазақ елі болып елбасымызды сайлап одан бері міне қаншама жұмыстар жасалып келе жатыр сол жылдардағы сол кездегі мәселелерді сол кездегі қиындықтардың барлығын көрсетіп қандай қиындықтармен қандай жолмен ә, саты саты жұмыстарды көрсету ол негізгі біздің жұмысымыз болды бірінші yeah, экономика келіп саясат деп сол кезде бір мың тоғыз жүз айтқан ең бірінші экономика соның кейін саясатпен mm -hmm. айналысуымыз керек деп а, сондықтан сол конференцияда өткен конференцияда ә, сонау америкадан жаңағы эксперттер ғалымдар ә, қырғызстаннан жаңағы өзбекстаннан ә, ресейден ғалымдар сонау қытайдан келіп олар ғалымдар әрине елбасының еңбегін зерттеп қазақстанның жолын зерттеп үлкен байындамалар жасарды. Әр әрбір баяндаманың өзінің бір ерекшелігі болды сол залда қатысқан кісілердің өздері шыққаннан кейін біраз бір бірімен бір бір -бір кездесіп қалай болды расында да еткені сол кездегі елбасымен бірге жұмыс жасаған әріптестері қазір әрине ол 70-80-ден асқан ел азаматтары келіп қатысып көздерінең жастарын жіберіп өйткені біз конференциядан басқа алдын ала үлкен көрме көрсеттік сол көрмедегі кейбір сол кездегі кино деректерді көрсетіп елбасының сонау тоқсаныншы жылдардан бастап алған әрбір мемлекеттен үлкен жоғарғы дәрежелер орден медальдардың барлығын тарихи мұрағаттарды көрсетіп дейсіз көрсетіп кісілер әсер алып содан кейін жаңағы конференциядан кейін әрине тіпті жақсы әсермен қайтты енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз жастар жалпы біздің болашағымыз енді өзіңіз ел елбасы кітапханасында көптеген жастар шақырып жаңа шаралар өткізіп жатрсыздар жалпы биыл елбасының қолдауымен жастар жылы деп белгіленген болатын жалпы осы атаулы жылда қандай шаралар жасалып жатыр өздеріңіздің тараптарыңыздан жалпы кітапхана тарапынан кітапхана тарапынан өте жақсы Ә, жаңа сіз айтқандай көп шараларды өткізіп жатырмыз жастармен жастар ұйымдарымен сонымен қатар ерекше айтайын дегенім осы, ө, осыдан бұрай бұрын алматы қаласында ө, көшпелі жоба арқылы жаңағы көшпелі экскурсия арқылы ө, біздің белгілі әл үлкен ұлттық университетімізде осы көшпені аштық әрине біздің партнер ретінде Біз бен жұмыс жасайтын президенттік оркестрдің ұжымын қоса шақырып олардың жаңағы фольклорлық оркестрлер әншілерімен және рота почетного караула деген бір ерекше атымен мықты қазақ азаматтарын шақырып олардың дефилесін көрсетіп концерттік программаларын көрсетіп осындай жақсы бір ашылу салтанаты болды ашылу салтанатынан кейін әрине біз жаңағы үлкен әл фараби атындағы үлкен кітапханасында көрме аштық көрме тек қана осы жастар жылына Ә, байланысты болды сол елбасының саясаты жастарға деген саясатын сонау 91 жылдан бастап не жасалынды оның ішіндегі ерекше жаңағы болашақ бағдарламасы дүние жүзіндегі қайталанбаған дүние жүзінде yeah. жоқ ба бағдарлама бүгінгі күні жиырма мыңнан астам ә, жас азаматтар дүние жүзіндегі мықты университеттер оксфорд гарвард жаңағы yeah. москва пекин сияқты университеттер бітіріп қазір елге оралып ел басқарып отырған азаматтар және инженер болған ұстаз болған дәргер болған мықты хирург болған азаматтар өте көп әрине ә, жалпы халықта мынандай бір сөз бар ғой ә, ел болым десең ә, ол мұхтар әуіздің сөзі бесігіңді түзе деген сонымен қатар егер де ақшаны ә, болашағыңда балалардың болашағы болам Ә, болғысын десең сен онда олардың біліміне барлық ақшаңды сал дегенде ә. сол сияқты елбасы ә, біздің жастар инвестиция берген инвестиция үшін. беріп сол инвестиция бүгін қайтарылып жатыр ә. сондықтан ә, ерекше осы жобаның ішіндегі соны көрсетейік деген ойларымыз бар әрине жаңағы төрт бес бөлмелерде группаларға бөліп экспонаттарды алып келіп елбасының мысалы басқа университеттерде белгілі Европа университеттеріндегі жасаған лекциялары арқылы олармен кездескен жұмыс арқылы жаңағы почетный профессор ретінде атақтарын көрсетіп мантияларын көрсетіп жаңағы оқушыларға студенттер олардың жанына келіп фотоға түсіп жаңағы экспонаттарын қолымен көріп Ө, біз оларға фильмдерді көрсетіп жа, жақсы сонымен қатар жақсы лекцияларды оқып осындай жобаларды қазір басқа университеттерде ары қарай ә, жылдың басында оқу жылы басында жалғастырайық деп отырмын сіздерде осы қазіргі енді ә, цифрлық заманда жалпы осы кітапханада осы цифрлық заманға сай қандай өзгерістер жасап жатрсыздар жастар тез арада ақпаратты алады ғой бірақ енді кітаптың өзін көріп өзін оқу деген бұл ерекше ғой өзіңіз білесіз ерекше бақтияр өте жақсы сұрақ ә, біріншіден ә, алдын ала айта кетейін көбі елбасы кітапханасы деген дұрыс түсінбейді yeah. кітапханасы деген жалпы академиялық аты ғой yeah. Ө, негізі Ө, көп салалы жұмыс оның ішіндегі ғылыми жұмыс ізденіс жұмыстар оқыту жұмыстары жаңа ә, сөзім басында айтып кеттім апта сайын жылдың басында ә, барлық облыстардан ә, елу шақты студенттер және жоғрғы кластың оқушылары бізге келіп дәріс алып келд екі күн ішінде семинар тренингтерге қатысып олар өте жақсы білім алып қайткеннен кейін өздерінің жаңағы жолдастарымен кездесіп ары жұмысты жалғастырып жатырмын осы кейінгі бірнеше жылдың ішіндегі бір миллионға жақын адамдар жалпы Ә, экспонаттарды көруге келсе оның ішінде жеті студенттер және оқушылар келіп осы сабақтан сабақтан өтіп кетті ал енді жаңағы кітапханаға келетін болсақ ол жаңағы бес негізгі бағыттың бірақ бағыты ғана өйткені аналитикалық жұмысымыз бар ғылыми жұмыстарымыз бар жаңаға айтқан жұмыстардың барлығы бар жобалармен бірге соның ішіндегі кітаптың саны 30 мүмінден астам ғана кітап жалпы кітапханаға ол азғана ғана кітап өйткені 1960 жылдар бастап жинаған кітаптарын бір мыңнан астам кітаптарын елбасы бізге өткізіп берді ол жеке өзінің бүгінгі күні сол кітаптардың ішіндегі өзі қолымен жаңағы пометка жасаған yeah. жерлері ә, бір әдей закладка қойған жерлер әлі күнге бар uh -huh. оны ә, жаңағы келген студенттер жастар оқып көріп өте таңғалып, ерекше, ерекше әсер алып кетеді ерекше uh әсер алып кетеді -huh. әсіресе осы жылжымалы жаңағы жобаларымызда жылжымалы экскурсияларда негізі басқа жаңағы күнделікті ә, мұражайдағылар айырмашылығы балалар қолмен ұстап көреді қазір біраз кітаптар ә, цифрланды ә, электрондық неге электрондық жаңағы жүйеге интернетке кіріп біздің жаңағы архивтегі де материалдарды Үху, Үху. мысалы 200 жүз мыңнан астам архивтік материал болатын болса қазіргі күні сонау тоқсан бірінші жылдан бастап қазір 53 үш мың электрондық жаңағы жүйеге қосылған ә, кіріп жаңағы архивтік материалды оқуға болады әмірхан мұратбекұлы әңгімеңізге рахмет тағы да сізді елордамыздың күнімен шын жүректен құтықтаймыз алдағы жұмыстарыңызға табыс тілейміз рахмет рахмет құрметті көрермендер осымен біздің бағдарламамыз аяқталды келесі кездескенше аман сау болайық